Соңғы жылдар автомобиль жасау Қостанай облысының экономикасын дамытуда ерекше маңызға ие. Соның арқасында жыл сайын өндіріс көлемі ұлғайып, көлік түрлері көбейіп келеді. Осы орайда облыс әкімі Құмар Ақсақалов Kia зауытының құрылыс барысымен танысты. Құрылыс алаңын аралау барысында облыс әкімі тындырылып жатқан жұмыстармен танысты. Облыс орталық аумағында өткен жылдың қараша айында Kia автомобильдерін шығаратын толық циклды зауыттың құрылысы басталған болатын. Инвестиция көлемі 90 миллиард теңге. Өндірістік қуаты жылына 70 мың автомобиль, 1500 жаңа жұмыс орнын құру жоспарлануда. Өндірістік алаңдардың ауданы шамамен 100 мың шаршы метрді құрайды. Работали над тем, чтобы был выделен кредит. Автомобиль шығарушылардың белгіленген тәртіптері бар. Біз соларды өз деңгейінде орындап шығуымыз керек. Қосымша керек жарақтарды өзіміздің де өндіретін қауқарымыз болуы шарт. Бұл бастапқы деңгей. Жыл сайын жұмыс ауқымы кеңейе түсуі тиіс. Белгіленген талаптарға сай болуын қатаң қадағалау керек. Осындай ірі өнеркәсіптік нысанның құрылысы мемлекет басшысының Kia Corporation оңтүстік Корея концернінің басшылығымен келісімдері нәтижесінде жүзеге асуда. Бұл екі ел арасындағы өнеркәсіптік кооперацияны кеңейту жолындағы үлкен қадам. Бұдан басқа зауыттың іске қосылуының арқасында машина жасау саласында инженерлік техникалық кадрларды даярлаудың сапалы жаңа базасы қалыптастырылатын болады. Общая площадь земельного участка. Зауыттың жалпы аумағы 70 гектарды құрайды. Қазір біз негізгі шығарушы корпуста тұрмыз. Оның аумағы 92 мың шаршы метр болмақ. Қазіргі таңда іргетасы құйылып, тіреу жабдықтары орнатылды. Болашағы локализация орталығының айрықша ерекшелігі шағын және орта бизнес субъектілері арасынан өндірушілерді орналастыру. Құрылыс жұмыстарының негізгі түрлері ағымдағы жылдың соңында аяқталады деп күтілуде. Содан кейін жабдықты орнату басталады. Зауытты іске қосу 2025 жылға жоспарланған. Сонымен қатар Kia зауытының іске қосылуымен болашақта автомобиль құрастыру конвейерлерін қажетті компоненттермен қамтамасыз ету мәселесі өзекті болып отыр. Средства выделены. Барлық ресурстарды қолданып, жұмыс кестесіне сай әрекет еткен жөн. Облыстың климаттық жағдайын ескере отырып, жұмысын созылып кетпеуін қадағалау керек. Ауа райының қолайлығын барынша кәдеге жарату қажет. Біздің барлық іс-әрекеттеріміз үйлесім тауып, жұмыс нәтижесі бір-бірімен сабақтастыруы тиіс. Қазіргі уақытта қадаларды орнату жұмыстары аяқталды. Іргетастарын құю және металл конструкцияларын монтаждау қарқын алған. Өз кезегінде облыс әкімі мердігерлік ұйымдардың жұмыс жүргізу кестесінің сақталуын және ең бастысы оларды орындау сапасын атап өтті. Рахат Сейітхан, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.